Адам атаны жаратқан соң ұлығала оны пейішке кіргізді. Ақ жақұттан Хаджар әл-Асуад деген тақ жасап, оған Адам атаны салтанатпен отырғызды. Қазіргі Байтул Мұқадастағы қаратас Адам атаның алғашқы тағы болған екен. Сосын барлық періштеге: адам менің орынбасарым болады. 18 мың ғаламдағы барлық жаратылыс адамның игілігі үшін қызмет етеді. Оған құрмет көрсетіңдер, деді. Самсаған періште салтанатпен сап түзеп Адам атаны көру үшін сан мыңдаған ғаламнан тоқтаусыз ағылып келіп жатты. Тәңірісі: әй Раузан періштесі, жанаттың есіктерін ашып қой. Барлық мақлұқат түгел келіп адамды көрсін. Пейішті бар асылмен безендір. Барлық ағаштың жемісі уылжып пісіп тұрсын. Дарияның сулары шалқып жатсын. Әй Сырапыл, рақат самалы есіп тұрсын. Әй хорлар, барынша салтанатты киініңдер. Балдан тәтті, сүттен ақ шырынды бұлақтардан сусын әкеліңдер. Әй бұлбұлдар, саздатып, еліктіріп, елітіп сайрап тұрыңдар. Әй періштелер, адамның тағының жанында әдеппен қозғалыңдар, деп әмір етті. Адамды көруге асық болған періштелердің көптігі сонша, олардың қалың бір қауымы Құдай халифасының түр-тұрпатына назар сала алмай арманда кетті. Адамды көре алмай арманда қалған періштелер ғылмандар аталыпты. Себебі адамға назар сала алмағансын, олардың дәрежесі төмендепті. Өздерін толық бақытты сезіне алмаған ғылмандар: уә Тәңірім, адамды біз де бір көрсек деп едік, бізге кезек тиетін түрі жоқ, деп жылады. Жаббар хақ: ертең мен адамды жер жүзіне таратамын. Сосын нұрымнан жаңбыр жасап жаудырамын. Сол жаңбырдың бір тамшысын жерге алып түсіп, адамды көріп қайтасыңдар, деп жұбатты. Сосын Ысырапыл періштеге қиямет қайымға дейінгі жер бетіне жауатын жаңбыр тамшысының санын есепте. Оны әрбір періште жерге алып түссін. Сол кезде адамның түр сипатын көрсін, деп әмір етті. Сырапыл әуелден ақырға дейін жауатын жаңбыр тамшысын санап шықты. Ғылмандар саны тамшыдан көп екен. Тағы да бір парасы бұл нығметтен құр қалатын болды. Олар: уа жасаған, бізге жаңбыр тамшысы да бұйырмады. Адамды бір көруге ынтықпыз, деді жамырап. Тәңірісі: мен шебер Алламын, суды қар бейнесінде қайта жаудырамын. Сол кезде қардың әрбір шытырасын жерге алып барасыңдар, деді. Сырапыл қардың ұлпаларын есептеді. Ғылманның саны одан да асып түсті. Кезек тимей қалғаны жылап: уа жаратқан, бізге тағы да кезек тимейтін түрі бар, деп арызданды. Сонда Алла тағала: уайымдамаңдар, мен шебер Алламын, шешімін тауып беремін. Сендер бұдан былай сахар мезгілі болғанда менің рұқсатыммен дүниеге барасыңдар. Сол кезде ояу отырған тақуа құлдарымды қалауларыңша тамашалауға рұқсат. Одан басқа адам ұрпағын көруге рұқсат жоқ. Ояу отырған момын құлымның дұға тілектерін маған жеткізесіңдер. Егер олар жаратушы иесін еске алып егіліп жылар болса, көз жастарын жерге түсірмеңдер. Жібек орамалға салып, пейіштегі сандықта сақтаңдар. Хақтан қорқып жылаған көз жастары қияметте өздеріне шапағат қылсын, деді. Ғылмандар: уә Тәңірім, не себепті ояу құлдарыңды ғана көре аламыз, деп сұрады. Себебі мені еске алмай, күн шыққанша ұйықтайтын ғапылдарды мен де еске алмаймын. Сертім солай, сендер менің назарым түскен ақжүрек құлдарымды ғана көресіңдер, деді. Сол кезде ғана ғылмандардың көңілі жай тауыпты. Сахар уақытында көкте ғылмандар адамды көреміз деп сән салтанатын артып, киініп келеді екен. Адамның қандай тілегі болса, қабыл етіп, Құдайдың дәргейіне жеткізетін солар болыпты. Бірақ ғылмандар тек жүрек көзі ашылған момындарды ғана көріп, солармен ғана тілдеседі. Күн шыққанша ұйықтайтын ғапылдар Алланың осы нығметінен мақұрым қалады екен. Сондықтан да ғылмандар өз әлемінде барша адам баласының сахар мезгілінде ояу отырғанын Құдайдан тілейді. Бір күні Адам ата пейіш қақпасының жоғарысында тұрған бір жазуды көрді. Онда «Ля иляха иллалла Мұхаммед Расулалла» деп жазылған екен. Адам ата Құдайдан: уә Тәңірім, сенің есіміңнің жанында қатар тұрған кімнің есімі? деп сұрады. Алла тағала: ей адам,
бұл сенің ақырдың соңында шығатын ұрпағың, ең соңғы пайғамбар. Менің сүйікті досым, есімі Мұхаммед. Мен оны барша әлемге шапағат етуші рахмет етіп жіберемін, деді. Оның менен қандай артықшылығы бар? Ей адам, әдепті бол. Егер ол болмаса, мен мына аспанды, жерді, аршы мен күрсіні, барлық мақлұқатты, тіпті сені де жаратпас едім. Барлық әлем сол пайғамбардың шарапатынан тұр. Оған көп салауат айт, деді. Адам таңғалып тұрып қалды. Барша періште мен хорлар қызметінде жүргесін өзін асыл сезінуші еді. Ол ішінен, сонда бұл менен артық болғаны ма? Егер мен күнәға ұрынсам, ұрпағым маған қалайша шапағат қылады, деген күмәнді ой кеудесін торлады. Сол сәтте Тәңірісі: ей адам, бұл Мұхаммед менің хабибім. Ол 18 мың ғаламда шапағат етеді. Оның ішінде сен де барсың. Оның ұлылығын осынан қарабақ тани бер. Ақырдың соңында шығатын ұрпағың болса да, ол саған шапағат етеді. Оған берілетін көркем мінез құлық бірде-бір адам баласына нәсіп болмайды. Мұхаммед әділдіктің де, әдептің де, иманның да айнасы болады. Мұхаммедтің әдебіне, мінез құлқына еліктеп, әділдіктен таймаған адам ұрпағы марқұм болған аталарына шапағат етеді. Оларды еске алып, Құран оқып, дұға жолдайды, деді де Жебірейілге: адамның кеудесіндегі күпір ойды ойып алып, көміп таста. Күмән иманды жояды, деді. Жебірейіл күмәнді ойды адамның көңілінен сылып алды да пейішке көмді. Одан бидай өсіп шықты. Кейін келе Адам ата мен Хауа ананың пейіштен қуылуына осы ағаш ақыры себеп болды. Адам ата пейіште жүргенде барлық періште оған телміре қарап, рахатқа батып отырушы еді. Адам ата Аллаға: уа жасаған, неге барша періштелер маған телміре қараудан жалықпайды? Бұл не хикмет? Деп сұрады. Жаббар хақ: сенің беліңде Мұхаммедтің нұры бар. Кейінгі ұрпағыңа сен арқылы беріледі. Олар сол нұрдан ләззат алады, деді. Оны мен де көрсем бола ма? Деді. Ұлығалы белдегі нұрды адамның бас бармағына көшіріп берді. Сол кезде адамның бас бармағы сәуле шашып шыға келді. Артынша адамның қалған 4 саусағы жұлдыздай жалтырап жанды. Адам ата: уа Раббым, не себепті 5 саусақ бірдей нұрланды? Деп сұрады. Олар Мұхаммедтің серігі, барша үмбетінің достары, 4 шадиярдың нұры. Олар ақырдың соңында Мұхаммедке серік болатын Әбу Бәкір, Омар, Оспан, Әли. 4 шадияр қияметте Мұхаммедтің үмбетіне шапағат етеді, деді. Адам ата содан бастап оң қолын белден жоғары ұстайтын болды. Сәлемдескенде оң қолды созу әдептілік болып саналыпты. Моншаға түскенде денесінің күндіктен төмен жағын сол қолмен жуатын болыпты. Мұсылман баласының дәретті сол қолмен алатыны содан қалыпты. Мемлекетте дамудың басты көрсеткіші адам құндылығымен емес, технологиялық жетістікпен өлшенеді. Нәтижесінде қоғамды редукционизм жайлайды. Адамды ұлық жаратылыс деп, оның болмысын дәріптеу әлемдегі діндердің көбіне тән. Оны Құдайдан кейінгі құрметті тіршілік иесі деп тану ежелден қалыптасқан. Ал ислам дінінде адамды Алланың жердегі халифасы деп, оған ерекше мәртебе тартқан. Тіпті бір хадисте ақылына жеңдірген адамның дәрежесі періштеден де артық болады деп баяндайды. Жаңа дәуірде осы көзқарас ақырындап сетінейді. Себебі Исаак Ньютон механика заңдарын ашқасын, табиғатты ғылымның бұлтартпас фактілерімен зерттеу екпін алды. Дәл сол кезде Голландияда Лейвенгукта микроскоп жасап, микроәлемге үңіле бастады. Осылайша бұл дүниеде құпиясы ашылмайтын нәрсе қалмайтындай көрінді. Ғылым өзінің күшін дәлелдеген сайын дінді терістеп, Құдайды жоққа шығару қарқын алды. Ғалымдар мен шіркеу клектерінің арасында кескілескен ұрыс басталды. Ұрыстың қызған шағында адамды да затқа теңеп, нақты ғылымның формулаларымен тексеруді қолға алды. 19 ғасырда көзге көрінбейді деген сананың өзін тергеп тексеретін әдістер ойлап тапты. Осылайша психология ғылымы қалыптасқан.
Ал Зигмунд Фройдтың психоаналитикасы бейсана әлемін ашып, кісінің құпия аймағына кілт салуы тіптен желік бітірді. Тіпті оның барлық жұмбағы шешіліп зерттеуге толық көндіккендей болған. Міне, осы кезде адам деген тықыр маймыл, табиғаттың қателігінен туған эволюциялық тіршілік иесі, екі аяқты айуан, ойланушы машина деп ұрандар ғылымда модаға айналды. Осыны адамның редукцияға ұшырауы деп атайды, яғни бұрынғы тәңірлік мәртебесінен жұрдай болды деген сөз. Мұның қаупі мынада: бұрын зұлымдық психикасында ауытқуы бар жаман адамнан ғана шығады деп есептейтін. Олардан сақтану үшін зындан, түрме соғатын. Ал адамнан кие кеткен соң адамды қорлау ғалымдардың қолына көшті. Осындай қауіпті алғаш байқаған философ Сорен Киркегард. Ол ақылдың логикасына табынып, эмоциялық қабаттарды қолдан өлтірудің қандай апатқа апарып соқтырарын алдын ала болжаған. Арада 60 жыл өткесін оның айтқаны дәл келді. 1914 жылы бірінші дүниежүзілік соғыс басталды. Көз көріп, құлақ естімеген жауыздық пен зұлымдықтың жетатасы осы жерде көрінді. Химиялық қару тұңғыш рет қолданылды. 1918 жылы бұл соғыс бітті. Осы аралықта ғалымдар адамның мұндай жауыздығына қайран қалып, оның себебіне үңіле бастады. Сол кезде Сорен Киркегардты қайта іздеу басталды, бірақ ес жиып етек жапқанша екінші дүниежүзілік соғыс басталып кетті. Бұл одан да асып түсті. Миллиондаған тұтқынды газбен тұншықтырып, ошаққа отын ретінде жағу қалыпты саналды. Тұтқынды өлтіріп, қорлауда түрлі эксперимент жасалды. Терісін тірідей сыпырып, одан түрлі бұйым жасады. Мұндай жауыздық ежелгі дәуірде ғана болатын. Бірақ онымен ғалымдар емес, жендеттер айналысатын. Осының бәрі жөні жоқ тықыр маймыл деген таяз философиядан шыққан еді. Өркениетті Европа мынадай жауыздыққа қайдан тап болды деген сұраққа Виктор Франкл түк те таңғалмаған. Ол, бұл жауыздыққа таңғалатын не бар? Меніңше, осылай болуы заңды. Себебі соғыс басталардан 10-15 жыл бұрын барлық университеттердің қабырғасында адам деген жыны жоқ маймыл, ойланатын машина деген лекциялар оқытылып жатқан. Сол лекциялар екінші дүниежүзілік соғыста өз жемісін берді, дейді. Дәл осы құбылыс Қазақстанда айна қатесіз жүріп жатыр. Ғылыми прогреске табынған жастар дінді, Құранды, Құдайды, пайғамбарды қорлау, мазақ етуді әбден үйреніп алыпты. Әлеуметтік желіде дінге сенетін адамды надан, қараңғы, кертартпа деп бір жақты қаралау қарқынды жүре бастады. Егер осы тенденцияға экзистенциализм тарапынан тосқауыл қойылмаса, оның соңы міндетті түрде адамның десакрализациялануы, яғни кейсіздену процесімен аяқталады. Мемлекетте де дамудың басты көрсеткіші адам құндылығымен емес, технологиялық жетістікпен өлшенеді. Нәтижесінде қоғамды редукциализм жайлайды. Адамға жұмыс күші ретінде қарау, зат ретінде бағалау, қыз баланы бір сәттік құмарлық үшін пайдалану, адамды қоғамдағы статусына қарай бағалау белең алды. Осындай жауыздықтың тұқымы санаға себілмес үшін ақылды адамдар ұрпағының құлағына осындай ғибратты хиссаны құйып тастайды. Дәл осындай хиссалар редукционизмге иммунитет қызметін атқарады.